Саламатсыздар балалар, 1091 есеп. Берілгенін мен неге жазып қойдым, мен берілгені А перпендикуляр Б-ға, яғни АЦУ Б түзуіне перпендикуляр. АОБ бұрышы 150 градус, ОДА 48, БОСы 34 градус болды. Табуымыз керек АОД мен ДОБ бұрыштарының шамаларын. Ол сурет не ретір міні? 108 сурет. Так, қарандар балалар. Бізге АОД мен ДОБ-ны табуымыз керек. АОБ 150 дейді, АОБ деген сол мына бұрыш, мына бұрыш. Так, СОД дейді, СОД дегеніміз ол мына бұрыш. Бұл 48 градус. БОС дейді, БОС дегеніміз ол мына бұрыш. Ол 34 градус. Бізге АОД мен ДОБ-ын табуымыз керек. ДОБ дегеніміз ол мына бұрыш емес пе? ДОБ. Сонда қараңдаршы, есептің берілгеніндегі СОД деген бұрыш. Екі бұрыштың қосындысынан тұрады. Қандай-қандай бұрыштардың қосындысынан тұрады? СОБ бұрышымен, немесе БОС деп айта береміз. СОБ немесе БОС бәрібір. БОС деп айтайық. БОС бұрышымен ДОБ бұрыштардың қосындысынан тұрады. ДОБ мен БОС осы екі бұрыштың қосындысы не береді бізге? СОД-ны береді. Түсінді ме? Сонымен бізге ДОБ-ны табу үшін ДОБ-ны табу үшін үлкен СОБ бұрышынан нені азайтуымыз керек? ДОБ бұрышынан азайтуымыз керек. Сонымен бұрыш ДОБ тең болады. ДОБ мына бұрыш тең болады. Үлкен ДОС бұрышынан немесе СОД бұрышынан нені азайтқанға үлкен СОД бұрышынан БОС бұрышынан сыққанға тең болады. Мұна БОС-ынан сыққанға тең болады. Сонымен СОД бізде 48, БОС 34. 48-ден 34 азайтамыз дейсіз ғой. Так, 6, 8, 14 градус. Сонымен ДОБ бұрышы 14 градус екен. Мына бұрыш ДОБ деген мына бұрыш 14 градус болды. Енді АОБ 150 градус. АОБ 150 градус. Бұл АОБ деген бұрыш АОД бұрышымен ДОБ бұрышының қосындысына тең болмай ма? АОД бұрышымен ДОБ. Бізге АОД-ны табу керек. АОД белгісіз, бірақ ДОБ белгілі. Ал АОБ бұрышы бізде не деп айттық? АОД мен ДОБ-ның қосындысына тең болатын болса, АОБ-дан үлкен АОБ бұрышынан ДОБ бұрышын азайтатын болсақ, мына бұрышты бізде АОД бұрышады. Сонда бұрыш АОД тең болады. Бұрыш АОБ азайту үлкен АОБ бұрышынан ДОБ бұрышын азайтамыз. Бұрыш ДОБ. АОБ 150 градус. Азайтамыз. ДОБ неге тең болды? 14-ке тең болды. Тең. 136 градус. Опа. Сонымен АОД бұрышы 136 градус. Таптық. Енді жауабы деп жазамыз. Бұрыш АОД тең 136 градус. Бұрыш ДОБ тең 14 градус. Сонымен 1091 есеп аяқталды. Енді 1092 есеп шығарайық. Есептің берілгені мынау. Неге жазып қойдық берілгенін? Енді бізге не керек? Шешу керек. Шешуі дейді. Енді бұл бізде 109 сурет деп тұр ғой. 109 сурет қойым керек. Бұлайын. Көрініп тұр. Так, қарана бар. КМ мен НЛ перпендикуляр. Яғни КМ түзу мен НЛ перпендикуляр. Яғни олар арасындағы бұрыш 90 градус. Мына бұрышта, мына бұрышта, мына бұрышта, мына бұрышта. Әрқайсы 90 градусқа деген сөз. 90 градус жасап қиылса. ПОМ бұрыш мен ЛОР бұрыштарының қосындысы 35 градус. ПОМ мына бұрыш пен ЛОР мына бұрыштың қосындысы 35 градус. КОП бұрышы 160 градус. КОП бұрышы мына бұрыш 160 градус. Кеттік, енді басайық. Байқасыңдар, КОП бұрышы бізде екі бұрыштың қосындысынан тұрады. Қандай-қандай? КОН және НОП. Ал КОН бұрышы бізге неше қанша градус болатын белгілі ғой? 90 градус емес па?
сол үшін КОП бұрышынан 90 градус азайтатын болсақ, НОП бұрыш шықпай ма? Сонда, ергі бірінші өрнегін несі құрғалық, бұрыш НОП, мұна бұрыш неге тең болады? КОП-дан, бұрыш КОП-дан не назытқан қай тең болады? КОП-дан НОК-ны, немесе КОН-ны. Бұрыш КОН-ды азытқан қай тең болады. КОП неше градусқа тең? 160 градусқа тең ғой. Ал КОН 90 градусқа тең ғой. Себебі НЛ түзуі мен КМ түзуі бір-біріне перпендикуляр емес пе? Арасында бұрыш 90 градус. 90 градус азайтамыз, сол кезде неше шығады? 70 градус шығады. Сонда НОП бұрышы, мына бұрыш бізде 70 градус екен. А енді мынау НОМ бұрышы, 90 градус емес пе? Ал НОМ бұрышы бізде екі бұрыштың қосындысынан тұрады. НОП бұрышы мен ПОМ бұрыштардың қосындысынан тұрады. Ал егер біз НОМ бұрышынан, НОП бұрышын мынаны азайтатын болсақ, ПОМ бұрыш шықпай ма? Сонда бұрыш ПОМ тең болады бұрыш НОМ азайтылған бұрыш не? НОП бұрыш. НОМ қанша градус едік? 90 градус қой. Азайтамыз НОП 70 градус. Неше градус екен? 20 градус. ПОМ бізде 20 градус. Таптық. Енді ЛОР табуымыз керек. Есептің шарты бойынша ПОМ мен ЛОР-дың қосындысы 35 градус. Осы жерден біз ПОМ-ны тауып қойдық, ол 20 градус. Берге 20 градус қоятын болсақ, 20 градус қосылған бұрыш лор тең 35 градус дейтін болсақ, осы жерден лор бұрышын табуға болды ғой. Қалай 35 градустан 20 градус азайтамыз. Сөзде лор бұрышы 15 градусқа тең екен. Сонымен болды, есептің шешуі табылды. Есептің жауабы табылды. Сонымен ПОМ бұрышы тең болады 20 градусқа бұрыш лор лор тең болады 15 градусқа. Сонымен болар, бүгінгі есептер аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңа рахмет. Сау болыңдар.